Алла үйі саналатын мешіттерде де бүгін үлкен шара. Саясаттан тысқары тұруы тиіс діни орталықтар бірінші президент күнін атап өтуде. Мынау Ақорда жанында орналасқан елдегі ең үлкен ғибадатхана Әзірет Сұлтан мешіті. Жұма намазға жиналған 5000-нан аса мұсылман жамағатына имамдар Нұрсұлтанның нұрлы жолы жайында уағыз айтуда. Әпсәттар дербісәлі кезінде елбасыны уағызға қосу дағдыға айналса, енді жаңа мүфті Ержан Маямеров келесі алысымен президентті мадақтау ресми шара ретінде діни мерекелер жоспарына алдын ала енгізіліп қойыпты. Әрине Қазақстан бойынша бұл тек қана біздің Әзірет Сұлтан емес, жалпы бізде бір жылдық уағыз кестесі келеді. Сол уағыз кестесінде бүгінгі жұма басшы бағыну президент күні, бірінші желтоқсан президент күні, соған осы аптада жалпы елбасына бағын, жаңағы елбасы күні екендігін, сосын жаңағы басшы бағыну жайында уағыз насихат жүргізеді. Қазақстан мұсылмандары одағының төрағасы болса, бұл жайтқа базын айтуда. Айтуынша, исламға қайшы амалды жасауға мешіт амалсыздан барып отыр. Президентіне ұтылтап, соған артынан дұға оқып деген, ой, мен білмеймін, енді бұл исламға қайшы қарама қайшы келетін нәрсе. Сосын мен ойлаймын, бұл деген енді біздің көбісі мешіттерінің бәрі енді билікке бағынады. Бұл бәріне түсінікті нәрсе. Сондықтан бұл деген менің ойымша имамдар жоғары жақтан келген тапсырманы орындап жатыр. Өздерінің шығарып жатқан нәрсесі емес, бұл жоғары жақтан келген тапсырма. Ал жұма намазға Аллаға құлшылық етуге жиналған халық бүгінгі тыңдаған уағыздарына өкінбейді. Алланың бір есімі нұр ғой деп өздерін сендіреді. Мен солардың амандығын тілеп, солардың жақсылықтарын тілеп отырмын. Ислам діні осы құдай қабыл болсын бәрімізге. Жақсылық болсын. Үлкен мейрам жатыр ғой, бәрімізге қабыл болсын. Біз қалай жарлық шыққаннан бері бірінші декабрь президент күні деген, содан бері естуім, жақыннан бері екі жұма болды айтып жатқан. Әрине бұл Құранда аят бар ғой. Осы тұрған жерінде патшаға бойсыну керек. Сондай бар ғой. Бұл парыз мұсылмандарға. Осылайша Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы да бірінші президент күнін атап өтуден алдына жан салмаса да қалыс қалмады.